Bir күні мен кішкентай бала болып кеттім. Тоқтай тұрыңдар, басынан түсіндіріп берейін. Сен мынандай біліңмен қандай жұмысқа кірмекшісің? Сен біреу қабылдайды деп ойлайсың ба? Кете бер. Есікті сыртынан жап. Я, Бәке. Я, ол тендерді алдық. Я, сіз айтқандай болады. Болсын. Аха. Біз ақшаны аударуға дайынбыз. Болсын. Я, ол құжаттар менде. Бәке. Сәлем, сенің атың Арман ба? Оны қайдан білесің? Сен жұмыс іздеп жүрсің ба? Біз сені ұзақ уақыт бойы зерттеп келдік. Себебін айтайын, сен мектепте оқығанда өте бұзық және сабағын жаман оқығансың. Біз саған көмектесе аламыз. Не айтып кеттің? Қандай көмек? Сен оқушы кезінде қателіктерін түзеуге мүмкіндік бар. Міне, мынаны ал. Бұл дәріні ішсең, 6-шы сынып оқушыны айналып, оқушы кезіне қателіктерін түзей аласың. Не, мен мазақ еттірсің бе? Бұл пранк қоя, кән? Қайсың түсіріп атқан, шығыңдар. Егер пранк болса, сау бол. Таңертең мен саған барамын. Бе мектепке. Қайдағы мектеп? Сен өзің 11 жыл оқыған. Бұл менің түсім шығар, я? Не болып кетті өзі? Тез мені бұрын қалпыма келтір. Сен енді өзгере алмайсың. Кеттік, кешігеміз. Міне, мынау сенің мектебің. Егер сен қателік жіберсең, сен мәңгі 6-шы сыныпқа айналасың. Айдос, сен неге мен орныма отырып алғансың? Бар, өзінің орнына отыршы. Айдос, саған не болған? Мен сенің орның. Отырсаңшы. Рахмет. Айдос, қалайсың? Балалар, бүгін тест тапсырамыз. Аяна мына тестті балаларға тарат. Апай, кеше ана жазған еді қой тесті. Кенесархан, сен кеше сабаққа келген жоқсың ғой. Түсінде тапсырған ғой ол тестті. Апай, Кенесар тест тапсырып қойыпты. Ол тапсырмаса бола ма? Апай, шынымен да тапсырмай қойсақ бола ма? Тапсырасын. 40 минуттарың бар, түсіндер ме? Айдос, мынауың не? Сен не, темекі шегейін дегенсің бе? Айдос, бізде 30 минут қалды. Уақытты құртпайық, үлгермей қаламыз мүмкін. Жарайды, ертеме сабақ біткен соң сөйлесіп, түсіндің бе? Неге осының барлығына мен шыдауым керек? Неге мені таңдап алдыңдар? Алда әлі 30 күнім бар. Жаңа сыныпта болған оқиғаны көрдім. Ол тағы қайталанбауы шарт. Сен оны қайдан білесің? Неге артынан қалмай жүрсің сен? Саған дәрі қалай әсер етіп жатқанын білу үшін. Сен менің бақылауымда боласың. Егер саған кері әсер етіп жатса, сені бірден бұрынғы қалтына жібереміз. Ай, ішім, басым, ай, ішім, басым. Саят қазір өзінің қандай болып кеткенін білсе ғой, ол қазір қабақтай. Мектеп бітіргелі Аянаны көрген жоқпын. Дана, Сая, олардың қазір қанша балалары бар екен? Зере қазір дәрігер болып жүр. Ару жеке кәсіппен айналысады. Кенесары мектеп бітірген соң кино түсіріп жүр. Айтайын ба болашақта қалай жүргендерін? Бірақ сен бейтін шығар. Кенесары, білесің ба? Мен кеше түні бой ойын ойнадым ғой. Сен екеуіңнің ата-аналарың бар ма? Ей, дос, не айтып отырсың? Бар ғой? Мен сен үй жағында тұрам ғой. Айдос, сен барлығы айтып жатыр ғой, есінен надасы деп. Сол рас екен ғой, ә? Кіп кішкентай болып алып, ойын дейді ғой. Мамаларың ұрыспай ма сендерге? Ой, Айдос, сен айтпай қойшы енді. Бала деген онда жатып, таңертең ерте тұрып, сабағына келу керек. Ал сендер болсаңдар, кешігіп жүресіңдер. Дұрыс айтады Айдос. Мұғалімдерді де сыйлау керек. Ал сендер болсаңдар, мүлде тыңдамайсыңдар. Ойы-бойы, барлығы сен дейсің бе? Сабақты жақсы оқсаң, болды деп ойлайды ғой. Иә, сендер емес қой бізге сабақ үйрететін. Олар дұрыс айтады. Бізге ең керек тәртіп емес пе? Тәртіпті болайық. Деп айтады деп ойлап қалдыңдар ма? Осылай жүре беріңдер. Мына қылыңды мүлдем түсінбедім. Ұят емес пе? Бұл қаншалықты зиян екенін білесің бе сен, Айдос? Ұялмайсың ба сыныпқа келіп жүргеніңе? Мына қыздар мен балаларды... Мына апайдың жасы менен 3 жас кішкентай. Түкірмей сөйлесе қайтеді? Айдос, саған не болған? Өй, біздің бұзық Айдос қой әлі. Неге Айдосқа десе бересіңдер? О, біздің аян Айдосты уайымдайын деген бе? Сумкасынан шыққан затты апай көріп қойған соң мұңайып отырған шығар. Айдос, апай инспектор шақырам деді ме? Апайдың сол әдеті жаман. Бірдеме болса, инспектор шақырам, сендерді бер жіберем деп. Ой, апай айта береді ғой. Бірақ ешнәрсе жасамайды. Айдос, саған мұғалім не деді? Ештеңе, жамбырлатып сөйледі. Үлкен адамдар туралы олай деуге болмайды. Ол не дегенмен, ұстаз емес пе? Ұстаз дейсің бе? Ол менен 3 жас кішкентай. Түріне қарамай сөйлейді ғой маған. Айдос, қанша жас үлкенмін дедің? 3 жас. Айдос, кеше ғана ұстаздарды сыйлайық, құрметтейік дегенің қайда қалды? Үлкен дегенде, менен жас үлкендерді айтам, біздің апайды емес. Айдос, сен жынданып кетейін дегенсің бе? Айдос, күшті әзілдесің сен. Бұл жерден тікте әзіл көрттіргенім жоқ. Мынаны апай естімесін, естісе инспектор шақырам деп қорқытады. Вообще өтпеді ғой әзілің. Шынында айтып тұрмын, сендер мені түсінбейсіңдер. Сендер менен 14 жас кішкентайсыңдар. Мен сендермен салғасып тұруға уақытым жоқ. Онсыз да жұмыстарым көп. Қандай жұмыс ол? Кішкентайлар жасай алмайтын жұмыс. Ей, сен бізді кішкентай деп тұрсың ба не? Кетсей. Ей. Расымен де, Айдосқа не болған? Сендер білмейсіңдер ме? Білмейм. Неге Айдосқа тисе бересіңдер? Көкелерге ұқсап па? Оны мазақтамаңдар. Мен артынан барайын. Жүгір! Жүгір! Балалардың қылық үшін сенен кешірім сұраймын. Бұл жерде менің де қателігім бар ғой, балаларға қатты сөйлемеуім керек еді. Сен сондай ақылды баласың. Саған не болғанын сұрайын деп едім. Соңғы кезде өзіңді үлкен адамдарша ұстап жүрсің. Бұрын сыныпта барлық бұзықтылықты сен жасап, барлық ұрысты сен еститінсің. Мектеп бітіріп кеткелі біраз уақыт өтіпті. Барлығы есімнен шығып кетіпті. Тіпті сен де байқамай қалыппын. Не? Не дейсің? Сен тағы басқаша сөйлеп тұрсың. Өзіңе келгенің дұрыс болар. Мен кеттім. Байқамай сөйлесіп қоймадым ба? Мен өзімнің 14 жыл артта екенімді ұмытып кетіппін. Сен әлі үйренбеген сияқтысың. Өзің ойлап қараш, 2020-дан, дамыған заманнан. Интернет, тариф, не инста жоқ. Сен екеуміз өмір сүріп жатқан уақытта бұл заттар болмаған. Сондықтан да ол заттарды бұл жерде қолдан алмайсың. Сонда қалай өмір сүргеміз? Таңғалып тұрмын. Дәл осылай. Және мен сенің сыныптасың Аянаға қарап тұрғанды көрдім. Саған ғашық болуға болмайды. Аяна, жоқ, жоқ, жоқ. Сен қателестің, профессор. Құрметті балалар, кеше тапсырған тесттің жауаптары шықты. Айдос, сен ғана сыныпта 2 алдың. Не үшін апай? Мен барлығын дұрыс бергіледім ғой. Дұрыстап тексеріп шығыңызшы. Міне, мынау не? Апай маған қырсығып қойған ғой. Мен барлығын университетте үйреткендей белгіледім. Дана, жарайсың. Сыныпта сен ғана 5 алыпсың. Барлық сұрақтарға дұрыс жауап беріпсің. Мен саған тапсырма беремін. Жарайма, келе ғой. Бұлдан ал сумкасы емес пе? Жоқ, менің сумкам. Бұлдан ал сумкасы. Жоқ, менің сумкам. Тез қайтар, бұлдан ал сумкасы. Я, ол маған ұнамайды, ол маған күліп қарағанда жыным шығады, ол маған арамы көзбен қарайды. Сумканы қайтар. Әйтпесе, сынып қайтасың ба? Жоқ. Ешкімге айтпашы, мен бұл сумканы бәрібір қайтарамын. Бір сабақтан сұрап қалған кезде, сендерде бір адамды сонша жерден әуре қылып, болмашы нәрсеге бола. Болмашы болып тұрған жоқ қой, апай. Кім алса да, бұл түрлігі дұрыс болмады. Бұл түрлігі ұят болды. Апай, кім алса да, жазалайық. Я, тестің жауаптарын көргісі келген шығар. Келесі сабақта бес алғысы келген шығар. Кім сыныпта жаман оқиды, сол алғанда? Кім алған, білесің бе? Апай, кім алған білмедім, бірақ сумкам жоқ болып кетіп мектептің жанынан табылды. Егер мектептің жанынан табылса, біздің сынып емес қой, апай? Апай? Онда ол Айгүл апайдың сыныбы ғой? Тө, сол сыныпты айтпаңдар. Сол сыныпты естісем басым ауырады. Апай, біздің сыныпты естісеңші. Сендерді оңып тұрған жоқсыңдар. Біз оңған сыныппыз ғой? Болды, кім алғанын айтпасаңдар, инспектор шақырам. Мен алдым, апай. Бағамды түзеу үшін. Бәсе, біліп едім. Сене алмай тұрмын. Айдос, сенен күтпедім. Айдостан қалай күтпесін? Оның қолынан бәрі келеді. Аяна, жазалаймыз ба? Жазасын берейік. Бұл жолға кешіре салармыз? Дана, сен не дейсің? Дана, мені кешірші. Жарайды. Апай, мен бұл жолға Айдосты кешірем. Рахмет. Егер тағы алып жатсаң, орнына қоя сал, еш нәрсе демеймін. О, біздің Дана Аянаға ұқсап келе жатыр ғой. Өздері, сен бірдене деп көрші. Таяқ жегің келіп тұр ма? Ей, онда біздің сөзіміз зереге әсер етпей жанынан бұлай өтіп жатқан шығар. Болмаса бұлай ма? Алғанса орнына апарып қоймайсың ба? Жаңа тақырып өтеміз. Тоқташ, Айдос, ал? Сенімен сөйлессем бола ма? Негізі, сумканы сен алмағаныңды білемін. Оны қайдан білесің? Саянның сыныпта қобалжып үндемей отырғанын көрдім. Иә, ол сумканы Сай алды. Бірақ оны сыныптағылар естімесінші. Неге? Бірақ ол сумканы не үшін алды? Сен әрдайым жоғары балл жинаған кезде оған күліп қарайды екенсің. Мен оған достық көңілмен қараймын ғой. Осылай. Өтініш, осыдан кейін бұлай күлмеші, ә? Жарайды. Кеттік. Сая, тоқташ, мен саған айтарым бар. Не айтасың, мен кетім керек. Сумкамды сен алғаныңды білем. Айдос айтты ма? Біліп едім. Жоқ, ол айтқан жоқ. Сыныпта отырған кезде байқап қалдым. Соны барлық сыныпқа жаймақшысың ба? Әрине жоқ. Неге жаймайсың? Бұлай күліп өтетінің себебі, сенімен дос болғым келетінің белгісі. Ал сен соны түсінбей жүрсің. Сонда сенің күлкің... Мен өз күлкім үшін ұялам? Менде бұлай күлуден басқа амал жоқ. Дос боламыз ба? Жарайды, бірақ менің қасымда жүргенде бұлай күлме. Күлмеші, Дана! Кеттік! Жарайсың, сенде нәтиже бар. Ол қандай нәтиже? Болашаққа қайтуға жақындап келе жатсың. Сынақтардан жақсы өтіп жатырсың. Жігіт, сенің артыңнан кешелі бері қалмайды. Арманды айтып жатырсың ба? Білмедім оның атын. Бірақ кеше ол сенің суретіңді бір ашылып жабылатын бір заттан теледидар сияқты, я, қарап отырды. Ол ноутбук қой, бірақ оған неге қарады екен? Оның маған деген тағы бір жоспар бар ма екен? Жүр, мектеп директорын айтайық. Болмайды. Жүр, кеттік. Ол қауіпті бала. Аяна, болмайды. Егер мен саған бар шындықты айтсам, сен директорға айтып қоюың мүмкін. Қандай шындық? Аяна, мен 2020 жылдан келгенмін, ал сендер ол кезде үлкен адамсыңдар. Менің қайттан мектепке оралуымның себебі, мен мектеп кезде жіберген қателіктерімді қайттан осы мектепте түзейтін болам. Сен маған сенбей тұрған шығарсың, ә? Демек, сен өзіңді үлкен адамдар жасап жүргенің осы себепте екен ғой? Иә, мен негізі 26 жастамын, бірақ мен осы мектепке 12 жасар болып келдім. Сонда сені аға дейін бе? Өзің білесің. Мәм, қандай зат өзі? Керемет екен, қайдан алдың? Эврикадан алдым. Эврика? Ньютон ойлап тапқан заңнан ба? Жоқ, бұл сондай телефондар шығаратын дүкен ғой. Ол бізде бар ма? Бар шығар, я, бірақ анығын білмедім. Ару, осындай бізде сатып алуымыз керек едік. Не ма? Мынау мен ба? Бұл селфи ғой. Келіңдер, бір рет суретке түсейік. Қарашы, мынау сен ба? Я, Юсіп істейді. Мектептің шаралары бітпейді бар ғой. Балалар, бізге көрініс па, бірдеңе дайындау керек. Өзден дайындаңдаршы, уақытымыз. Қайта-қайта шаршат жерді. Осы апай қызықшы, түк сабақ өтпейді, әшің әңгіме айтып отырамыз. Қайта сол дұрыс қой, сабақ өтіп, миымыз ашып отырғаннан осы дұрыс. Айдос, саған көмек керек пе? Егер көмек керек болып жетсе айт. Иә, біз саған көмектесеміз. Кішкентайлардан көмек сұраған бір түрлі екен, бірақ амал жоқ, мектептегі сабақтарды ұмытып қалыппын. Жарайды, көмектесіндер. Так, балалар, бірінші мен шығам. Сендердің жастарын менен кішкентай. Тоқта, сен кеше бізбен дайындалмадың ғой? Сен не болатын білмейсің ғой? Айдос, Артуш, бізден сіз сахнаға шығып өнер көрсетуіміз керек. Айдос, неге өткізбей тұрсың? Көп кішкентай болып алып сөйлейді ғой. Бірінші мен шығып бастап берем, одан кейін шығасыңдар. Сен кеше сабақта болмай ешқандай дайындыққа қатысқан жоқсың ғой? Біз саған көмектескен соң барлығы бола береді деп ойлайсың ба не? Айдос, апай, біз шығамыз. Мүлде ұнап жүрген жоқ. Саған ұнау шарт емес қой? Неге бізге ұнау тиіс? Сен екеуің айнаға қарап жүре беріңдерші. Кенесары батыр, қазір бізден таяқ жеп қала ма? Менің ойымша, оны сыныптан шығару керек деп ойлаймын. Мен де солай ойлаймын. Бұл қатты есіріп кетті. Тіпті бізді алдады, Эврика деген магазин бар деп. Іздейміз деп, аяқтан аяқ қалмады, барлық қаланы арлап қайттық. Айдоста барлығы керемет. Мүлде дұрыс емес. Сендер Айдосты дұрыс түсінбей жүрсіңдер. Дәл қазіргі сәтте біз Айдосқа қолдау көрсетуіміз керек. Қандай қолдау? Неге үндемей тұрсың? Айтсайшы енді. Ол болашақтан келген. 2020 жылдан келіп тұр. Фантазияң мықты екен, ә? Сен оны қайдан білесің? Бұл уақытқа ол мектепте жасаған қателіктерін дұрыстау үшін келген. Біз оған көмектесуіміз керек. Аяна, мына сөзіңді мақұлға сыймайды. Айдос соңғы уақытта шынымен қатты өзгерді. Өзін басқаша ұстап жүр ғой. Ой, Саят, сен бастамаш, бәрі ешкім сенбейді. Кешегі істерің үшін барлықтарыңа 3 ай демалыс жоқ. Кеше іс-шараны кім бұзды? Мен, апай. Сыныптың мүлде қатысы жоқ. Барлығын бүлдірген мен. Сыныпты сахнаға шығармай қойған да мен. Сынып, рас айтып отыр ма? Иә, апай, мен шынымды айтып тұрмын. Жазаласаңыз, мені жазалаңыз. Айдос, сен дәл осы қылығың үшін мектептегі барлық қоғамдық жұмыстарды сен істейтін боласың, түсіндің бе? Рахмет барлықтарыңа. Рахмет. Айдос, бүгінгі туылған күніңмен саған өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Рахмет. Туған күніңмен? Рахмет. Тойлап болса, ойын ойнайық. Айдос, анау не заттар? Ол жай ғана үлкен теледидар ғой. Күшті ғой. Қараңдар, альбом тауып алдым. Аш, көреміз. Аяна, сен рас айтқан екенсің. Өздерін көріп тұрғандай, мен 2020 жылдан келдім. Сендер ол кезде үлкен адамдарсыңдар. Ол жақта сендердің жастарын 26-да. Осы жаққа қайта оралуымның себебі мектепте жасаған қателіктерімді қайта түзеу үшін келдім. Сендер маған сенбей тұрған шығарсыңдар, я? Өткенде концертті болдырмай қойған себебім, біздің сынып осы концерттің кесірінен зардап шепкен болатын. Сыныбымыз шашырап кете жаздаған. Сахнада ятқа қалғанбыз. Мәссаған, осындай да болады екен ау? Сонда біз болашақта қалай жүрміз? Ол жақта барлықтарың керемет өмір сүріп жатсыңдар. Мен қандай болғамын? Сен шетелде қыдырып жүрсің. Кенесары, мықты мықты. Айдос, менше? Сен үлкен мекемеде бастық болып жүрсің. Вау, керемет. Ал Дана болса дәрігер. Мә, бәрібір дәрігер болдың ба? Ал Сая үлкен мекемеде жұмыс жасайды. Ару мен Зеренің өздерінің үлкен бей мектебі бар. Ал сен не істеп жүрсің? Ал мен бастықпын. Жақсы. Ал Аяна ше? Аяна ол керемет ұстаз. Міне, барлығы осы. Мен қайта келгеніме қуаныштымын. Балалар, бұл жолғы тестті сендер өте жақсы тапсырдыңдар. Бұл жолы ең көп жинаған оқушы кім деп ойлайсыңдар? Апай Дана шығар? Жоқ апай, мен Дана деп ойламаймын. Сая шығар, Дана шығар. Жоқ, Айдос. Айдос? Ту, апай, шатасып отқан жоқсыз ба? Ол мүлдем оқымайды ғой. Құттықтаймын. Айдос, сен қолынан келетінін біліп едім. Құттықтаймын. Рахмет, достарым. Сәлеметсіңдер ме? Мен Айдоспен бірге келген оқушымын. Айдос кеше сендерге барлығын айтқан болар. Ол сендерге өтірік айтты. Сендер болашақта олай өмір сүріп жатқан жоқсыңдар. Сендерді ол алдады. Ол осы жаққа қателігін түзетуге келді. Уақыты біткен соң кетеді. Ал сендер жалғастырып жүре бересіңдер. Және бұрынғы Айдос келіп, үлкен Айдос болып кетеді. Ол бізді неге алдады? Өзі келген соң сұраймыз одан. Әні өтірікші келе жатыр. Достар, сендерге не болған? Айдос, сен неге бізді алдайсың? Осы балалардың арасынан басынан бастап мен саған сеніп келдім. Қандай жағдай болса да мен сені қолдадым. Саған сенуге болмайтын басындағы айту керек еді. Өй, досым деп саған сеніп жүрсем. Сонда мен шетелге барған жоқпын ба не? Айдос, сен неге бізді алдайсың? Шындықты айта салмадың ба? Достар, мені кешіріңдерші. Мен шындықты басында айтқым келген. Бірақ мен керемет деп айтсам, сендер сабаққа ұмтылмай ма дедім. Себебі мен ол жақта сабақ оқымағаным үшін жұмыссыз жүрдім. Сонда біздің бей мектебіміз жоқ па? Бастықпын деп бізге. Сонда біз болашақта қалай жүрміз? Саят қазір қабақтай әкім. Ал Аянаны мектеп бітіргелі көрген жоқпын. Сая мен Дананың қазір қанша баласы бар екен, оны да білмеймін. Ал Зере болса, дәрігер. Арудың жеке кәсібі бар. Мектеп бітіргелі Кенесары режиссер. Ол қазір қандай кинолар түсіріп жүр екен? Достар, сендердің барлықтарың маған көмектескендерің үшін рахмет. Жарайсың, сен берілген тапсырмадан өттің. Міне, мына мекенжайға барасың. Болашақ өз қолында екенін түсінген шығарсың. Болашақ дәл қазіргі сәт. Міне сіздің кабинетіңіз. Аяна? Айдос? Өмір деген қызық екен.